Басқару және реттеу тиімділігін арттыру шаралары балық шаруашылығының бұл екінші видеосы. Реттеушілік әлеуетті күшейту, үкімет персоналды оқытуға және балық өнеркәсібін басқаратын институционалдық негізді жақсартуға инвестициялап, өзінің реттеушілік әлеуетін күшейту керек. Бұл қолданыстағы нормативтік құқықтық актілердің орындалуын жақсартуды және қажет болған жағдайда жаңа нормативтік құқықтық актілерді әзірлеуді қамтиды. Екінші, мониторинг және бағалау жүйелерін енгізу, үкімет проблемалар мен жақсарту мүмкіндіктерін анықтауға көмектесетін балық шаруашылығының мониторингі мен бағалау жүйесін әзірлеу керек. Бұл балық аулау белсенділігі мен балық қорының деңгейін бақылау үшін спутниктік суреттер сияқты заманауи технологияларды пайдалануды қамтуы керек. Үшінші, қоғамдастық негізіндегі менеджментке жәрдемдесу. Үкімет балық ресурстарын қоғамдастық негізінде басқаруды ынталандыру үшін жұмыс істей алады. Бұл арқылы жергілікті қауымдастықтарға өздерінің әлеуметтік, мәдени және экономикалық қажеттіліктерін қанағаттандыратын жолмен балық қорларын тұрақты бақылауға өкілеттік беріледі. Тағы қандай сөз? Мына жерде осындай болады, жүйесін әзірлейді деген сияқты сөздерді айтып жатырмын ғой. Бұл енді бір мемлекеттік деңгейдегі бағдарламада, бұл жаңа бағдарлама. Осы бағдарлама, осы реформаны енгізген кезде осы нәрсені істейді. Қазақстан жаңа мемлекет деген сияқты ұсыныспен, осындай оймен жазылған ғой енді бұл. Келесі, төртінші, транспаренттілік пен есептілікті арттыру. Үкімет балық шаруашылығын басқару тәжірибесі және ережелер туралы ақпаратты жұртшылыққа, халыққа оңайырақ жеткізу арқылы балық шаруашылығын басқару мен реттеуде ашықтық орнату керек. Мүдделі тараптардың қатысуын ынталандыру. Үкімет балық өнеркәсібін басқару мен реттеуге мүдделі тараптардың қатысуын ынталандыру керек. Бұл жаңа саясаттар мен ережелерді әзірлеу үшін балықшылар, балық өңдеушілер және басқа салалық мүдделі тараптармен қоғамдық кеңестер өткізуді қамту керек. Агенттіктер арасындағы үйлестіруді жақсарту. Үкімет, ауыл шаруашылығы министрлігі, экология, геология және табиғи ресурстар министрлігі, балық шаруашылығы және су ресурстары комитеті сияқты балық шаруашылығын басқару мен реттеуге жауапты бөлімдер арасындағы үйлестіруді жақсарту керек. Нарыққа қолжетімділікті жақсарту шаралары. Өнімнің сапасы мен қауіпсіздігін жақсарту. Жоғары құнды нарықтарға қол жеткізу үшін өнімдердің сапасы мен қауіпсіздігінің стандарттарына сай болуын қамтамасыз ету маңызды. Үкімет өнімнің сапасы мен қауіпсіздігін жақсартуға көмектесетін ережелер мен стандарттарды енгізу керек, және де қаржылай көмек керек болса, жеке секторға оларға қаржылай қолдау көрсету керек. Екінші, нарықтық байланыстарды орнату. Үкімет, нарық, бұл жерде базар, сауда жүретін жерлер ғой. Үкімет балық өндірушілерді, өңдеушілер мен әлеуетті сатып алушылар арасында ішкі және халықаралық деңгейде нарықтық байланыс орната алады. Бұл сауда көрмелерін ұйымдастыруды, маркетингтік материалдарды жасауды және негізгі сатып алушылар мен қарым-қатынасты дамытуды қамтиды. Брендинг және сертификаттау бағдарламалары. Үкімет қазақстандық балық өнімдерінің бірегей ерекшеліктерін ілгерілетуге және оларды бәсекелестіктерін ажыратуға көмектесетін брендинг және сертификаттау бағдарламасын әзірлей алады. Бұл саланың оң имиджін құруға және нарықтағы сұранысты арттыруға көмектеседі және құн енгізеді. Құны қымбат болады. Тарату желілерін күшейту. Үкімет инфрақұрылым мен логистиканы жақсарту, көлік компаниялары мен серіктестікті дамыту және жеткізу тізбегін басқаруды жақсарту үшін заманауи технологияларды пайдаланып, балық өнімдерін тарату желілерін нығайту керек. Қосылған құны бар өнімдерді дамыту. Үкімет саланың кіріктірілген арттыруға көмектесетін қосылған құны бар өнімдерді дамытуды ынталандырады. Бұл балық филесі, ысталған балық және балық шұжықтары сияқты балыққа негізделген өнімдерді қамтиды. Экологиялық таңбалауды және тұрақты тәжірибелерді ынталандыру. Үкімет экологиялық таза және тұрақты өнімдерге өсіп келе жатқан сұранысты қанағаттандыруға көмектесетін саладағы эко таңбалауды және тұрақты тәжірибені көтере алады. Бұл сондай-ақ саланың беделін жақсартуға және жоғары құнды нарықтарға қол жеткізуге көмектесуі мүмкін. Осылы қадамдарды жүзеге асыру арқылы Қазақстан өзінің балық өнеркәсібінің нарыққа қолжетімділігін жақсарта алады, балық өнімдерінің құнын арттырып, бизнес үшін жаңа мүмкіндіктер жасай алады.
Бұл балық өндірушілері мен өңдеушілеріне экономикалық пайда әкелумен қатар саланың өсуі мен тұрақтылығына жәрдемдеседі. Елдің экономикасы мен халықтың азығын арттырады. Нақты енді тізбектеп айтайын, балық шаруашылығын дамытудағы қадамдар: заманауи балық аулау техникасы мен технологиясын арттыру керек, осын таныстыру керек, су ластануы алдын алу керек, балық сақтау қоймаларын салып, соны көбейту керек, балық өңдеу кәсіпорындарын ашу керек, су қоймаларын көбейту керек. Одан соң күн энергиясын кеңінен пайдалану, әр үйге кем дегенде 1 киловатт электр өндіру, және де 10 миллионнан 250 миллионға дейін пайызсыз қайтаруымен барлығын қаржылай қолдау көрсету керек адамдарды. Одан соң медиа арқылы тәжірибе тарату, білім беру. Сонымен қатар балық өнеркәсібін кеңейту, бұл бар. Осымен видео аяқталды. Көргендеріңіз үшін рахмет. Бұл екінші видео еді балық шаруашылығы бойынша, басқа да ауыл шаруашылығы бойынша. Егістік, мал шаруашылығы, орман шаруашылықта қосып, суды басқару барлығы айтылған. Көріңіздер видеоны, таратыңыздар. Білімді тарату керек, және де еліміздің белсенді, сауатты азаматы болып, халықтағы жағдайларды өзгертуге ықпал ету керекпіз.